шығармашылық еркіндікті ессіздікке айналдырғандарды сахнадан 5 жылға шеттету керек бұл елдің алдында шығып бейәдеп сөздер айтып мемлекеттік нышандарды қорлайтын әншілерге сабақ болу тиіс сондықтан сенаторлар заңды қатайту туралы үкімет басшысына сауал жолдады қолданыстағы заңда мемлекеттік рәміздерді қорласа 2000 айлық есепті көрсеткішке дейін айыппұл басқа да үкімдер бар бірақ қалтасында қомақты қаржысы барларға ондай айыппұлды төлеу түкке тұрмайды кешірім сұрау арқылы да жауапкершіліктен ұлып кетіп жатады дейді депутат еске салсақ әншілердің бірі сахнада қазақстанның туын келемеждеп балағат бейәдеп сөздер айтқан еді депутаттар мұндай өрескел әрекеттерге берілетін жазаның әлсіз екеніне наразы мемлекеттік рәміздерді қорлау бойынша заңның баптарын барынша қатайтуды белгіленген айыппұл мөлшерін екі есе көбейтуді әдепсіздік көрсеткен былапыт сөз айтқан есірткіге елігіп ішімдік ішкен әншілерді өнерпаздарды мәдени шараларды өткізу және жүргізу талаптарына халықтың салт дәстүрі мен әдет ғұрпын сақтау мен сыйлау ережелерін енгізуді осы талаптарды бұзған шығармашылық ұйымдар мен әншілердің қызметін 5 жылға дейін шектеу қоюды талап етеміз